Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Жадыра Жандарбекқызы. Елорда жаңалығы. Үкімет көктемнің әлегі су тасқынына дайындық мәселесін талқылап өтті. Бірқатар аймақтар су тасқынына толық дайын болмай отыр. Ағымдағы жылы 505 елді мекенді су басады деген қауіп бар. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше, 7 су бөгетінің құрылыс жұмысы жүргізілгенімен, 4 өзеннің арғы тазаланбаған. Өзендердің арнасынан шығып кетпеу үшін бекіністер салынбаған. Бұл мәліметті естіген үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев бірнеше әкімге ескерту жасады. Тасқын суға дайындықты күшейтуді жүктеп өтті. Биыл Батыс Қазақстан облысында су тасқыны орын алуы мүмкін. Оның бәрі ауа-райына байланысты болады. Егер күн бірден жылып кетсе, онда өңірдегі су тасқыны межел деңгейінен асып кету әбден мүмкін. Оралда жылдағы көрініс саяжайда тұратын тұрғындар су астында қалып жатады. Онда 14 мыңға жуық адам тұрады. Ендігі олармен құзырлы органдар тасқын суға дайын болу керектігі туралы ескертпе әңгіме жүргізіп жатыр. Қар еріп су тасыған кезде тұрғындардың бұл жерден көшкені дұрыс. Но в критической ситуации, когда существует угроза переполнения, соответственно... Су тасып жатса, тұрғындарды алдын ала көшіру керек. Қазір Оралда осы бойынша жұмыс жүріп жатыр. Бұл саяжайларда жыл сайын халық эвакуацияланады. Уақытша тұрғын жерге көшіріледі. Мүлігі сақталған болса, сақтандыру компаниясы өтейді. Ал ол болмаса, жергілікті әкімдіктің резервінен алады. Батыс Қазақстан облысының тұрғындары үлкен және шағын өзендердің мұзы еріп сең жүретін сәтті үреймен күтеді. 2011 жылы өңірде орын алған су апаты әлі есімізде. Ауылдар су астында қалып, адамдар баспанасынан айырылған еді. Жауапты органдар өзендердің арнасы асып су басу қаупін нақты болжай алмаймыз. Дегенмен бірқатар өзендерде қажетті жұмыстар жүргізілмесе қауіп бар деп отыр. Ішкі істер министрінің айтқан өте үлкен маңызды мәселесін толығымен қолдайым. Мысалы үшін бізде Нұра өзенінің бойындағы Самарқан су қоймасының астында Самарқан су қоймасының өткізу қабілеттігі 2,5-3 мың кубқа дейін су көбейгенде өткізіңдер. Ал бар болған 600 куб өтсетін болсақ, ол жерде бір 200-ге жуық үй судың астында қалады. Сондықтан да бұл дәл осындай жағдай мына Ертіс өзенінде де бар, дәл осындай жағдай мына біздің Есіл өзенінде бар. Сондықтан да бақша бес осы мәселе мынау іс-шараның ең бірінші пунктінде өзіңіз жаздырып қойғасыз, соны қаттырақ қолға алу керек қой деп ойлаймын. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше ағымдағы жыл 505 елді мекенді су басу қаупі бар. 7 су бөгетінің құрылыс жұмысы жүргізілмеген, 4 өзеннің арығы тазаланбаған, өзендердің арнасынан шығып кетпеу үшін бекіністер салынбаған. Бұл мәліметті естіген үкімет басшысы Сағынтаев бірқатар әкімге ескерту жасап, тасқын суға дайындықты күшейтуді жүктеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Оралды коммуналдық қызметкерлері осы жылы облыс орталығының көшелерінен 551860 текше метр қар шығарған. Қар шығаратын негізгі орын Асан агрофирмасының жанындағы карьер. Аталмыш орын жақында толып, бүгінде қар қала сыртына шығарылуда. Биыл қыста қар қалың жауды. Коммуналдық қызметкерлері жол пайдалану кәсіпорындарының барлық техникасын қар жинау жұмыстарына жұмылдырғанын айтады. Күніне карьерге 5000 текше метр қар шығарылады. Қазір уақытта су тасқыны жүру мүмкін деген аймақтарда қар тазалануда. Әсіресе бұл Оралдағы жеке сектор мен көшелер болып табылады. Өздеріңіз білесіздер, күн санап көктемде жақындап келе жатыр. Соған қатысты 1 ақпаннан бастап жалпы қала бойынша қар тазартыру жұмыстары жаңаша қарқынмен күш алды. Себебі қаламыздың жеке тұрғын үйлер секторында биылғы қыстың қарлы болу себепті қар көп жиналғаны рас. Осыған қатысты тұрғындардан кейде әрине арыз шағымдар түсіп жатады. Бұл жерде айтатым, енді халық осы бір ғана серіктестің жұмысын бағалау керек және түсіну керек деп ойлаймын. Себебі сіз ұйықтап жатқан кезде, біз ұйықтап жатқан кезде осы серіктестің барлық адамдары, техникалары сіздің шаруаңызды, сіздің жүретін жолыңызды күні түні демей тазартып жатыр. Сондықтан да бір уақытта бір мезгілде қаланың барлығын тазартып үлгеру мүмкін емес. Бұған әрине уақыт керек және төзімділік қажет болады. Соған қоса қаламаның су әкету жүйесі, яғни арықтар тазарту жұмыстары жүргізіледі. Мәселен, Асан агрофирмасының жанындағы карьерге бүгінде қар тасымалданбайтын көрінеді. Себебі? Қазіргі таңда Асан ауылы атындағы Асан карьерасы толығымен толды бізде қармен. Соған қарамастан біздер қазір Балауса шағын ауданында орналасқан карьерге, сонымен қатар телецентр ауданында және Деркөл кентіне, яғни Ветелке ауылы бағытындағы жерлерге қарды шығару жұмыстарын жүргізіп жатыр.
Өткен жылы күннің жылуына орай қар еріп көлемі азайған болса, қазір ауа-райы түнгі уақытта -25-30 градус аралығындағы аязды көрсетуде. Еске сала кетеміз, Асан карьері қар шығарудағы ресми рұқсат берілген жалғыз орын. Оның өзі қарға толуына байланысты, бүгінде қосымша 3 орынға қар шығарылуда. Сала мамандарының айтуы бойынша, бір күнде Орал қаласына шамамен 10 мың текше метр қар тазаланады. Яғни қарапайым тілмен түсіндірер болсақ, бір күнде 600-700 көлік қаладан қар шығарады деген сөз. Ал синоптиктер болса, өңірде әлде атмосфералық төменгі ауа қысымы сақталып, ай ортасында тағда қар жауады деп болжайды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағапар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Әрбір мемлекет білім беру процесіне көңіл бөліп, жас ұрпақтың білімді әрі саналы болып өсу үшін реформалар жасақтап, түрлі ғылыми жаңалықтарды оқу процесіне енгізіп жатады. Әрине мұның барлығы елдің болашағы үшін атқарып жатқан жұмыс. Әсіресе барша әлем ғылыми жаңалықтарды қалт жібермей тамашалап, оны зерттеп зерделейді. Түрлі фактыларды саралай келе, елбасы 2019 жылды жастар жылы деп жариялады. Осыған байланысты президент жастардың потенциалын артыруға нақты тапсырмалар жүктеген еді. Еліміздің аумағында жастарға арналған түрлі жобалар басталды. Алайда ғылымның орны ерекше. Ғылымды жанына серік қылған Оралдың жастар туралы толығырақ арна тілшісі тарқатып берсін. Мағжан сенген жастар бүгінде түрлі халықаралық байқауларда топ жарып, ел намысын қорғап, ғылыми жаңалықтарды еншілеп, қазақ елінің атын әлемге шығарып жүр. Олардың сана жыл санап артып келе жатырғандығы қуантады. Бұл Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сынып оқушысы Талғат Молдашев. Ол 9-ші сыныптан бастап ауадан электр энергиясын алу жобасын қолға алған. Бірінші тәжірибеде біз гелимен толтырған шариктерге фольганы бекіткен болатымыз. Фольганның ауданы 9-10 метр квадрат болған. Және оны біз 10-15 метр бектікке жеп арқылы көтерген болатымыз. Соның арқасында біз осы фольга ауада орналасу арқылы зарядталған бөлшектер оған жанасу арқылы сол фольганы зарядтайды. Және сол фольга зарядталғаннан кейін, сол зарядты біз арғарайда қолдан аламыз. Талғаттың тәжірибесі сәтті шыққаннан соң, ұстазы екеуі сынақтың екінші деңгейіне көшкен. Олар алған нәтижеден ғылыми жаңалықты ашу үшін біраз жұмыстаныпты. Талғат пен оның ұстазы ауадан алған энергиялармен бірге үлкен додаларды бақсына бас жүлдені қанжығалаған. Бұның басты себебі, оның ауамен жанасу ауданы үлкен болған сайын, ол энергияны көп алады екен. Сол арқылы біз жанасу ауданы үлкейту мақсатында біз фольга текшелерін, мысалы фольга беттерін қосу арқылы біз оның ауданын көбейттік. Екі тәжірибесі сәтті шыққан жастарын ауадағы конъективті ауа бағыттарынан электр энергиясын алу ісінде тәжірибесін тоқтатпапты. Ол бүгінде үш жобаның жақсы іске асқандығын айтады. Биыл мектепті тәмамдайтын шәкірт келешекте осы кәсіпті дамытуды мақсат тұтып отыр. Ауадан энергия алуды зерттеп 4 жылдай тер төккен Талғаттың ұстазы жас ғалымға бұлай деп баға береді. 4 жылдың ішінде осы жобамен айналысатын оқушыларымыз өздеріңіз көріп тұрсыңдар, мына қаладағы Иннованың конкурсының жүлдегері, бірінші орында жүлдегері болды 2 рет. Жасыл энергияны қолдап жүрген еліміз үшін бұл жобаның берері мол. Ауа арқылы энергиялауды қолға алса, көптеген қаржының үнемделуіне сеп болмақ. Осы технология арқылы көшелер мен үйлердегі подъезді жарықтандыруға болады. Бұдан өзге Эламер Қадырғалиев есімді жас оқушы зағип жандарға арналған арнайы құрылғыны жасақтап үлгерген. Аталмыш құрылғы бейнекамерамен қолғаптан тұрады. Жастардың компьютердегі бағдарламалардың көмегімен бағдарламаны жасақтап, сол арқылы зағип жандар қоршаған ортаны танып біле алады. Это мой проект под названием. Менің жобам көру қабілеті бұзылған жандарға арналған. Оның негізгі міндеті адамның бет әлпеті мен заттарды тану, сондай-ақ GPS құрал арқылы маршрутты құрастыру. Бұл жобаны үш жұманың ішінде жасақтадым. Барлық прототипті құрастыру үшін бір айға жуық уақыт жұмсалды. Аталмыш жобаның әлемде ешбір аналогы жоқ. 9-ші сыныптың оқушысы бұдан өзге талай халықаралық байқауларда жеңімпаз болып, ел намысын қорғап жүр. Жыл сайын көру қабілеті бұзылған жандардың артуы осы құрылғыны жасауға себеп болған. Осы оқушы да келешекте адамға пайдасы тиетін жобаларды жасауды армандайды. Мектеп қабырғасынан бастап
бастап, ғылымға қызыққан жастардың қатары қалың болса, тоғырым еліміз дамып, өркендеп, мәңгілік бақ қонған елдің тұрақ болмақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК ғырек телернасы. Қалалыға кімдікте парыз әлеуметтік жобасына қатысып, алайда жүлделі орындардан көрінбеген компания өкілдері марапатталды. Жоба елбасының бастамасымен 2008 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Соңғы шара 2018 жылдың 11 желтоқсанында өтті. Қорытынды жиынға президенттің өзі қатысып, жеңіске жеткен қатысушыларды марапаттап өтті. Аталмыш жобаға еліміздің аумағынан 400-ге жуық қатысушы бақ сынапты. Өңірімізден 6 ұйым өкілі қатысқан. Бұл біріншіден үздік әлеуметтік жауапты кәсіпорын, екіншіден үздік ұжымдық шарт, еңбекті қорғау саласында үздік кәсіпорын және экологияға қосқан үлесі үшін. Жеңімпаздарды екі категория бойынша анықтайды. Бұл шағын және орта бизнес кәсіпкерлік субъектілері және ірі кәсіпкерлік субъектісі бойынша. Бәйтерек ауданында алғаш рет әлеуметтік тұрмысы ақсап тұрған және көп балалы отбасыларында тәрбиеленіп жатқан бүлдіршіндер ағылшын тілін үйрене алады. Аталмыш жаңашылдық арқылы Переметный мен Калини ауылының бүлдіршіндері тіл үйрене алатын мүмкіндікке ие. Тіл үйрену курсы аудандық мәдениет үйінде орналасқан. Әлеуметтік тұрмысы ақсап тұрған бүлдіршіндерге көмек қолын созған ұйымдастырушылар ағылшын тілін жаңа әдістеменің арқасында тез үйренуге болады дейді. Қатысам деген оқушылар топ-топқа бөлініп, білімдерін шыңдай алады. Аудан төңірегіндегі балаларды 5 жастан 16 жас аралығындағы балаларды жинап, әлеуметтік жоба барысында ағылшын тілін негіздерін үйретеміз. Біздің әлеуметтік жобамыз негізінен көп балалы отбасыларға, әлеуметтік жағдайы төмен, нашар отбасыларына бағытталған. Көп балалы отбасылар мен әлеуметтік жағдайы төмен балаларға тегін ағылшын тілін курстарын жүргізетін боламыз осында. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Сөз кезекті әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК-42, дневной выпуск новостей. Новости столицы. 13 тысяч хозяев не разрешили проверить отопление своих домов. Об этом заявили в Министерстве внутренних дел на заседании правительства. Спасатели проводят подворовые обходы в проблемных районах, но граждане не разрешают им проверять печное отопление, отметил чиновник. В свою очередь, премьер Сагентаев объявил строгий выговор председателю комитета ПЧС Владимиру Бекеру. Согласно официальным данным, с начала февраля в пожарах погибло 18 человек по стране, и еще 6 насмерть отравились угарным газом. После гибели сестер Ситер перманентно адресованный властям вопрос о том, почему многодетные семьи в стране бедствуют, обрел новую форму. Почему многодетные родители вынуждены работать по ночам. Блогер и экс-депутат Мажилиса Бердонгаров посетил семью Ситер. Евгений Ситер рассказал, что взял машину на ремонт, по срокам не успевал, поэтому и пришлось выйти в ту ночь. Мать девочек Жанна Мгуль Ситер активно делилась фотографиями сестер в соцсетях. Она называла их своими принцессами, счастьем и даже смыслом жизни. Сразу после трагедии шквал критики обрушился на работу Министерства труда. И сегодня Абылхасымова ответила на призывы уйти в отставку. В силу своей профессии определенную критику мы слышим. Самое главное, что из этой критики мы делаем выводы, стараемся улучшить ситуацию и будут приняты меры по повышению эффективности реализуемой государственной политики. Это и улучшение оказания адресной социальной помощи, это и вопросы пересмотра пособий, вопросы расширения доступности жилья. То есть соответствующие расчеты подготовлены и проводится сейчас анализ и будут вынесены на рабочую группу. Уже на брифинге вице-министр МВД Ильин отметил, что на сегодня по закону собственники жилья сами регистрируют его через акиматы и ЦОНы. Ранее полномочия в этом вопросе имели и газовики, и МЧСники. Самостоятельную регистрацию внедрили, чтобы искоренить коррупцию. Вопрос решить удалось, однако теперь стал вопрос о недобросовестных застройщиках. Теперь МВД предлагает хотя бы в обязательном порядке устанавливать датчики угарного газа в домах. Мы рекомендуем сейчас внесение изменений законодательства. Не в плане ужесточения, чтобы вводили наши органы, мы хотя бы рекомендуем внести в строительные нормы и правила обязательное требование, чтобы в частном жилом секторе, который использует или печное, или газовое отопление, чтобы в обязательном порядке домовладельцы устанавливали датчики от угарного и природного газа, которые позволяли бы среагировать на утечку и, соответственно, предотвратить трагические ситуации, которые у нас могут произойти. По данным Ильина, у них не хватает пожарных машин, не хватает полномочий для проверок времянок. А журналисты спросили, нельзя ли просто запретить жить людям во времянках, на что услышали резонный ответ. А куда пойдут все жильцы?
Сегодня зимой прийти и запретить эксплуатировать печь, как не жить? Куда деть этих жильцов? Их надо же переселить куда-то. Куда их переселить? Согласно официальным данным, в течение последних 3 лет в стране ежегодно регистрируется свыше 15 тысяч пожаров. Свыше 60% из них приходится на жилой сектор. Погибли в этих пожарах более 400 человек. Среди погибших есть дети. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, телеканал ТДК 42 из Астаны. В правительстве перечислили регионы, в которых акиматы недостаточно подготовились к паводковому периоду. В текущем году имеются риски подтопления 505 населенных пунктов. По данным МВД, не выполнено строительство и ремонт 7 защищенных дамб. Не выполнена работа по очистке 4 русел рек. По стране не осуществлено берегоукрепление 230 километров русел поводкоопасных рек. Премьер Сагентаев сделал нескольким акимам предупреждение. А на брифинге в правительстве чиновники сообщили, что большая вода может перейти и в Западный Казахстан. Паводок возможен в ЗКО. Все зависит от погоды. Если произойдет резкое потепление, то возможно, что паводок превысит пороговый уровень. В Уральске под угрозу подтопления ежегодно попадают жители дачных массивов, где проживает 13,8 тысяч человек. Всем им сотрудники местной полицейской службы раздали предупреждение и провели беседу о том, что на период паводка из этого ненадежного жилья следует съехать. Это дачные массивы, которые сейчас во многом уже приняли как бы системный характер для постоянного проживания. И ежегодно мы проводили, будем проводить эвакуацию населения во временные пункты размещения для того, чтобы обезопасить их прежде всего жизнь. Что касается имущества, то, соответственно, если оно застраховано, будут выплачивать страховые компании. Если, соответственно, это малоимущая семья или, будем говорить, малоподвижные мобильные группы, то за счет возможного резерва акимата. Жители Западного Казахстана с тревогой ждут ледохода на больших и малых реках. Все помнят катастрофический паводок в 2011 году, когда под водой оказались целые поселки, а люди остались без крыши над головой. В Приурале свыше 200 больших и малых рек, в том числе крупные трансграничные. Весеннее половодье по ним формируется за пределами Казахстана, поэтому многое зависит не только от естественного стока, но и от сбросов из водохранилищ, расположенных на территории России. Вызывает опасения Западно-Казахстанской области. Превышение в некоторых районах составляет более 100%, выше годовой нормы. Значит, что касается вопроса взаимодействия с Российской Федерацией, то у нас имеются как региональные, так и непосредственно межгосударственные соглашения. Накопление воды мы отслеживаем и обмениваемся информацией. Они также стараются на более безопасный режим, так сказать, транзита сейчас поставить водохранилище, чтобы те снегозапасы, которые будут стаивать, соответственно, могли принять эти водохранилища. Но в критической ситуации, когда существует угроза переполнения, соответственно, будут повышенные расходы, поэтому и должна проводиться акиматами работа, соответственно, по определению лиц, которые проживают в водоохранных зонах, чтобы их переселить заранее и обеспечить безопасность. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, телеканал ТДК-42 из Астаны. Новости региона. Аким Западно-Казахстанской области Алтай Кульгинов отчитался перед общественным советом. Руководителям аппарата акима, представителям неправительственных организаций и депутатам глава региона рассказал о проделанной работе за 2018 год и обозначил планы на текущий год. Аким области Алтай Кульгинов рассказал, что в прошлом году в регионе произведено продукции на 2,5 триллиона тенге. По легкости ведения бизнеса и снятия административных барьеров область находится на 4-м месте. Сегодня бизнесмены составляют 1/3 часть от экономически активного населения. Раньше завод «Зенит», он все свои дивиденды отдавал Казинжинирингу. Сейчас эта ситуация поменялась. Не все, но определенную большую часть. Теперь мы сейчас работаем вместе с центральными госорганами по загрузке, дополнительной загрузке завода. У него заказы сейчас есть, но чтобы эти обороты не снижались, мы работаем над этим. И вместе с тем мы хотим, чтобы завод «Зенит» не только сидел там, а госзаказ по оборону заказу выполнял. Мы можем выйти на крупные проекты, как «Тенгиз-Кашаган», и по ним мы сейчас работаем. В прошлом году в области удалось сократить количество изношенных теплосетей. В текущем году на Уральской ТЭЦ продолжится капитальный ремонт. Будем ремонтировать газотурбинную установку «Хитачи», которая стоит на ТЭЦ. И с момента его запуска оно не ремонтировалось. Пришло время его отремонтировать.
будут временные недоимки для того, чтобы зимой не было проблем. Также Аким обозначил проблемные вопросы. На сегодняшний день в аварийном состоянии находится 33-я среднеобразовательная школа. Пригородный поселок Ветелки остается без водоснабжения. В области не хватает порядка 200 врачей. Аким заявил, что работа в этих направлениях необходима в первую очередь. В регионе еще много задач, требующих решения. О них Алтай Кульгинов расскажет на большой отчетной встрече с населением, которая состоится 16 февраля в 10 часов в Уральском дворце школьников и молодежи. Марина Горбук, Ербула Маншин, Рустам Джумашев, ТДК-42. В Уральске закрыт для использования полигон, который находится в районе поселка Асан. Именно сюда грузовики свозили снег, который убирают с улиц областного центра. Полигон уже переполнен. Коммунальщики складируют снег в других местах. Уже с декабря месяца коммунальные службы перешли на круглосуточный режим работы. Обильные снегопады не дают передохнуть ни людям, ни технике. Полигон в районе поселка Асан обычно использовался до самой весны. Но в этом году его закрыли раньше обычного. За последний выпавший снег оно превысило норму более 2 раза. На сегодня вывоз снега составляет более 550 тысяч кубометров снега. В связи с этим у нас уже карьер Асан, где куда вывозится снег, весь с уличной дорожной сети города, переполнен. На сегодня снег вывозится на карьер микрорайоне, расположен который микрорайоне Балоса, также в районе телецентра, а также в поселке Деркул, это в сторону поселка Ветелки. В ТО ЖАЭК Тазакала отметили, что с февраля месяца они особое внимание уделяют уборке снега в паводкоопасных частях города. Вся специальная техника работает и днем, и ночью. Мы призываем людей тоже принять активное участие в уборке снега. Нужно очистить дворы и вынести снег ближе к проезжей части. Также просим водителей не мешать снегоочистительной технике и не парковать надолго машины на улицах с интенсивным движением. Между тем, синоптики заявили, что первые прогнозы по паводковой ситуации они дадут не раньше марта. Сейчас снег с улично-дорожной сети Уральска выводится на полигон, который находится в районе телецентра. Каждый из большегрузных самосвалов вмещает от 12 до 15 кубометров снега. Всего же за сутки выводится от 600 до 700 машин. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, телеканал ТДК-42. Полицейские Западно-Казахстанской области продолжают выявлять водителей-нарушителей, которые передвигаются на авто, зарегистрированных в других государствах. Сейчас их определяют при помощи комплексов «Автоураган». Сотрудники правоохранительных органов отметили, что неотвратимость наказания по-прежнему остается одним из основополагающих принципов их работы. Всего в период времени с января 2018 года по февраль текущего года подобных правонарушений, именно совершенных иностранными автомашинами, было выявлено 1027. Из этого числа после модернизации автосистемы «Ураган» с октября 2018 года 393 подобных автомашины были поставлены на штрафстоянку как за неуплаченное множество долгов, так и за другие различные правонарушения. В Уральске прошли лыжные гонки, в которых приняли участие дети с ограниченными возможностями. Соревнования были организованы спортивным клубом «Урал». Соревнования прошли неподалеку от спортивной базы «Динамо». Лыжня проложена по лесу, который растет возле реки Чиган. Старт дан, и подростки спешат к финишу. Как отметили организаторы, подобный этап спартакиады проходит впервые. Ежегодно мы планируем проводить эти соревнования, чтобы у детей развивалось, улучшалось здоровье, чтобы они привыкали к свежему воздуху. Чтобы все было у них нормально, хорошо. Здесь школы слабовидящие, потом слабослышащие и с умственной отсталые. В спортивном клубе «Урал» отметили, что дети с азартом участвуют в различных соревнованиях. В этот момент они забывают о своих физических особенностях. Спорт объединяет и делает их сильнее телом и духом. Лыжами занимаюсь уже около 3 лет. На соревнования приехал первый раз только. Не знаю, думаю, победить сильнейший. Я хочу просто взять второе место, мне не важно, первое место или второе место. Просто, не знаю, участвовать везде. Победители соревнований получили медали и кубки. Роман Копняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК-42. Уважаемые телезрители, на этом наш выпуск подошел к концу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.